Бірінші Аллаға, екінші Баян Жынста, сізге үлкен рахмет айтам. 10 жыл Алла тағала ешқандай жолдасым екеуміз де кішкентайлар бола алмай, осындай бізге өмірге жарық не осыдан 4 жыл бұрын қыз бала сыйлағаныңызға үлкен рахмет. Бірінші Алла, екінші сіздің үлкен еңбегіңіз. Мен қаншама жерге бұдан бұрын да 6-7 рет ЭКО жасаттым, қаншама клиникаларға бардым, қанша врачтарға бардым, бірақ сіздің арқаңызда, сіздің алтын қолыңыздың арқасында осындай керемет маған өмірге қайта құлшыныс пайда қылдыңыз. Үлкен рахмет айтамын сізге. Қызым 4-тен кетті, Алла бұйыртса, тағы да беремін сізді. Қазір 2 айдан кетіп жатыр, шүкір, өмірге ұрпақ келеді.